күннің шымылдығын шаттықпен ашқан ағайынға күн нұрлы болсын дейміз. Бүгін аптаның үшінші күні, қазан айының бесінші жұлдызы. Әр күннен жақсылық күтетін жайық жұрты. Бүгінгі күндеріңіз жақсылыққа толы болсын. Ал біз әдеттегіше ақпаратты танымды күншуақ бағдарламасын назарларыңызға ұсынамыз. Жаңа күннің жақсылығын тілей отырып, кезекті әсем әнге жолдайық. Арнадан алыстамаңыздар. Жақсылығым жиялажы Зар болып жананасын бір көруге Азбекен мұңайған қыз жылаған ол Анамның ақ жаулығы әппәк әппәк Айналдым пейілінен қардан Шымақпаданың арқасында Басымда тұра дәргес бақ қонақта Отбасының ұйтқысы ізгіліктің бастауы. Елімізде жыл сайын асыл аналар байқауы өткізіліп тұрады. Бұл байқауда аналарымыз түрлі бөлімдер бойынша сынақтан өтеді. Олардың бәрі де әр салада жетістікке жетіп жүрген мамандар. Қызметімен отбасы тірлігін қоса алып жүрген ошақ жылуын сақтаған жандар. Асыл ана форумы ананың қоғамдағы орнын отбасы құндылығын дәріптеуге арналған шаралардың бірі. Бүгін күншуақтың төріне асыл ана 2021 байқауының жеңімпазы мен байқауға қатысушы асыл аналармен сырлы сұхбат болмақ. Ендеше бүгін күншуақтың төріне келген меймандарды таныстырып өтем. Алпанова Зәуреш Мақсұтқызы осы шараны ұйымдастырушы. Қош келдіңіз. Және Гумарова Әсел Қалиқызы. Қош келдіңіз. Тиберекова Мөлдір Сатанқызы. Көп балалы ана. Қош келдіңіз.
Хамзина Шолпан Есмуханқызы, осы байқауға қатысушы, қош келдіңіз. Және Хамитова Ару Алманбетқызы, қош келдіңіз. Және Асыл Ана 2021 байқауының жеңімпазы Мұқанова Жаннұр Серікболқызы, көп балалана, қош келдіңіздер. Бүгінгі күн шуақтың студиясына қош келдіңіздер. Көңіл күйлеріңіз қалай, қалай жеттіңіздер, барлығы жақсы ма? Керемет, тамаша. Жақсы. Ең алдымен Зәуреш Мақсұтқызы, өзіңізден бастайықшы. Осы Аслана форумы жөнінде бір кеңірек баяндап берсеңіз, өзіңіз енді ұйымдастырушысыз ғой, бас ұйымдастырушысыз, сол туралы. Енді әр әйелдің табиғаты ана болу ғой. Енді біздің форумда ең ауқымды аналарға арналған форум Асыл Ана деп аталады. Мұнда тек қана аналар қатысады, әрине. Және аналарды мақсаты да аналарды тұлға ретінде ашу, тұлға ретінде өсіру ма, сондай әртүрлі шеберлік класстар өткізіледі, тренингтер, сабақтар, лекциялар өткізіледі. Біздің форумда өте керемет нәрселер болады деп айтуға болады. Себебі әр қатысушының қандай өзгерістерге келіп жатқаны, қандай өзгерістер болып жатқанын көреміз, соған өте қуаныштымыз. Жалпы біздің өңірде нешінші жыл қатарынан өткізіліп жатыр? Жалпы форум Аслана Қазақстан бойынша 2016 жылдан бері өткізіліп жатыр. Барлық қалаларда, Орал қаласында 2019 жылдан бері мен және Фатима ханым екеуміз 2019 жылдан бері өткізіп жатырмыз. Бұл үшінші форум. Салыстырмалы түрде алайықшы, мінекей үш жыл қатарынан ұйымдастырушы ретінде жүрсіз ғой осы бір байқауда. Қандай бір артықшылықтары өсіп келе жатыр ма, қатысушылар саны дегендей? Қатысушылар саны өсіп келе жатыр, сонымен қатар қатысам деген әйел адамдардың ниеті бар. Өте жоғары дейсіз ғой. Форумда қандай өзгерістер болып жатқанда әйел адамдарда қандай артықшылықтар бар, соған қарап қыздар, әйелдер қатысам деп бізге жазып жатыр, әлі де жазып жатыр. Қандай талаптар бойынша сіздер іріктеп аласыздар? Форумда 20 номинация бар. Атап айтар болса, қандай номинациялар? Бизнес мама, мама креатив, мама финансист, мама психолог, мама педагог. Және тағы солай 20 номинация. Қатысушы өзіне жақын номинацияны таңдап алады. Енді менің толтырады заявканы, тапсырысты. Және ең басты неміз? Мақсатымыз не? Қатысушы аптасына екі рет мастер-класстарға, тренингтерге қатысу керек. Яғни іріктеу кезеңі ең алдымен неке қатысам деген жандар өтініш тастайды, содан кейін қандай этаптардан өтеді? Өтініш тастайды, фотоларды жібереді, өзінің семьясының балдарымен да, сосын сол мастер-класстарға келіп қатысу керек. Жақсы. Құрметті байқауға қатысушылар, сіздерді де тыңдай өтсек, бұл байқауға жалпы қатысу үшін өздеріңіз көрдіңіздер ме әлеуметтік желіден, не болмаса сіздерге біреу айтты ма, мінекей Аслана байқауы өтіп жатыр, қатысып көрсе еңші деген бір ұсыныс түсті ме? Қалай болды? Мен айтып жіберейін. Жақсы. Өзім жағдайымда, мен Инстаграмды қарап жатамыз ғой барлығымыз кешкісін. Сол қарап отырған кезде көріп қалдым, осыны Аслана форумы өтейін деп жатыр, тіркеліп үлгеріңіздер деген сияқты. 7 тамыздан басталады деді, содан 2 күн жүрдім. Ойланып? Қатысқым кел, бірақ үлгермей жүрдім. Мен 4 баланың анасымын, сол үй шаруасымен, жұмысымен жүрген кезде. Сосын уже басталайын деп жатыр деген кезде. Арқаным, сөзіңізді б Құрметті телекөрермен, тікелей эфирдесіз. Қайырлы күн. Алло. Алло, саламатсыз. Қайырлы күн. Аға, тыңдап тұрмын. Естіліп тұр ма? Иә, естіліп тұр, айта беріңіз. Аға, мен есімім Наиля. Мен осы проекттің қолдаушысы болып есептелемін. Қыздарға сәттілік тілеймін. Барлығына осы күнді енді есте сақтайтындар болып шоу болады деп ойлаймын. Және қыздарға көп
сәттілікте. Жақсы, көп рахмет, байланыс қаныңызға. Аруханым, сұхбатымыздарымен арай жалғастырсақ. Жаңағы айтып кеткенімде, көрген кезде бірден негізі өзім үшін шешіп қойған. Мен осы жылы қатысам деп, себебі 19 жылы болған кезде, мен әбден форум біткеннен кейін көрдім де, сосын неге қатыспадым деп өкініп қалған бар. Содан осы жыл бұйырған екен, сол тіркеліп үлгеріп, қасып жатырмын. Өте қуаныштымын. Мінекі Зәуреш ханым айтып жатыр ғой, 20 номинация бар деп. Сіз қандай номинация бойынша? Неліктен дәл осы номинацияға қатысып жатырсыз? Мен өзім сұлулық саласында жұмыс жасаймын. Визажист, шаш үлгісін жасайтын хейрстилистпін. Сондықтан бұл номинация бойынша мен «Мама креатив» деген номинацияны таңдаған болатын. Осы номинация өзіме жақын деп. Жақсы. Шолпан Есмұханқызы, сізді де тыңдай өтсек. Бәріңе біріншіден қайырлы кеш деген қайырлы күн. Мен бұл Асланаға қалай келдім. Ана 2021-де менің ажыным қатысты. Абысын ажын деген ажын қатысты. Сол кезде маған айтты кеттік бірге барайықшы еш деп. А мен ол кезде жұмыстың бабымен нелерім, уақыттарым болған жоқ, сосын мен айтамын ғой, сен бұл қатыс, келесі жылы мен қатысайын, біреуден екі кісі оған бір түрлі шығар деп, бұл күттім. Ол кісі қандай номинациямен қатысып? Ол кісі көп балалы анамен номинация ұтып алған. Сізде, иә? Иә. Мен негізінде номинациям көп балалы емес, мен мама финансистпін. Неге бұл саланы таңдадым? Өзім, өз басым мемлекеттік неде 10 жылға таман жұмыс жасадым сол бағытта, қазіргі таңда мен жеке неге жасайым. Кішкентай кезімнен негізінде мен әженің қызымын, әжем тәрбиелеген. Әжем 40 жылдық стажымен бухгалтер, есепші. Кішкентай кезімде отырғызып алып, оны мама деп айтатын еді. Маған счет үйрететін еді. Мен сол саланы таңдап, сол саланы бітіріп, қазір бір жерге баратын болсам, даже қасындағылар айтады ғой, я отырып алып, мен ойдан есептей жасам. Сол жағынан бәлкім маған жақын болған шығар, негізінде жан жақтымын. Нені қарасақ, жаңа айтып жатырмын, осы форум Асланаға келгенде менің бірден бір армандарымның біреу болмаса, біреу орындалып жатыр. Негізінде осы кезге бізді жеткізген бірде бір адамның бір Зәуреш ханым мен Фатима ханым деп ойлаймын. Енді бәрімізде анамыз, даже бар ғой, тақпақ. Ақында туған анадан, батырда туған анадан, ананың биік тұғыры, анадан туған бар адам, пайғамбарымыз Мұхаммед ананы құрмет санаған, сондықтан елге бұрыштар анадан туған дана адам дегенде, әрқайсымыз данамыз, әрқайсымыз ерекше адам бізде өлейм. Жақсы, Мөлдір Сатаңызы, қандай ой қосар едіңіз? Бұл форумға мен құрбым арқылы келдім, құрбым жүр бірге барайық деп. Мен айтам, анда қаншыма номинация бар, бір номинацияға да ілікпейтін сияқтымын деп. Неге сен көпбалалы ана емессің ба дейді? Мен айтам, ол жерде бәрі көпбалалы ана, бірақ бәрі креативный, бәрі ақылды, сондай жан жақтығы бар деп. Сосын ойлана келіп, түнде жаттымды, ойланып атырымды. Мен өзім, арманым көпбалалы ана болу еді. Өйткені өзім 15 жыл жалғыз болдымды, өзім жалғыз өстім, әнім, қарындасым болмағасын, өзімде армандайтын. Менің де балдарым қасында әнісі, ағасы болатындай. Соның арқасында, құрбым арқасында келдім осы форумға. Рахмет, көпте көп армандарымыз орындалып атыр. Ең басты арманым, жеткен мақсатым, наверное, осы біздің қасымызда қыздарының арқасында бутик ашып атырмын. Құтты болсын. Рахмет. Әсел Қалиқызы, сізді де тыңдай өтейікші. Осы бір Аслана байқауына қатысу кезеңдері қалай өтті сізде? Кімнен естідіңіз, әлде өзіңіз көрдіңіз бе? Саламатсыз ба. Мен Зәуреш ханның арқасында келіп отырмын Асланаға. Мен номинациям «Мама бизнес», өзімде жеке кәсіпкерлерім бар. Осы форумға қатысқалы көп өзгерістер көріп отырмын. Өзімді ашылып, өзімді дұрыс ұстап үйрендім. Зәуреш пен Фатиманың арқасында көп нәрсеге үйрендім. Көп мақсаттарым, армандарым орындалды, бірнеше армандарым орындалды осы Асланаға келіп. Сол орындалған армандарды сөз етейікші? Ең біріншісі осы Аслана сайысына қатысып, Грузияға жолдама алдым.
ол ең бастысы үлкен, үлкен бір арманым болет, шетелге шығып. Сол Ас Фатима менің Зәурештің арқасына барып келдім, өте керемет, тамаша болды. Кішкентай қызым бар, кішкентай қызымды алып кеттім. Эмоциямды көрсете алмаймын. Сөзбен жеткізе алмайсыз. Сөзбен жеткізе алмаймын, иә. Зәуреш ханым, мінекей Грузия еліне саяхат ұтып алдым деп жатыр, иә. Осы байқауға қатысушылардың арасынан ғой. Қанша қыз келіншек барды? Айта өтіңізші, қандай, қалай іріктеп алдыңыздар? Грузияда. Иә. Бұл деген номерок бойынша, іріктеу бойынша. Лотерея сияқты, да? Асельдің қызы қолымен бүйтіп мамасының номерін сұрып алды. Онымен қатар тағы бірнеше сыйлықтар ойнатылды, қыздардың арасында. Ең басты жолдама. Ең бастысы бұл жолдама болды. Жақсы, осы орайда Аслана байқауы 2021 байқауының жеңімпазын тыңдай өтейікші. Сол бір кезге қайтадан оралайықшы. Сіз кімнен естідіңіз, қалай бардыңыз деген секілді? Қайырлы күн. Рахмет. Біріншіден осындай керемет күн шақ бағдарламасына осы мен екінші рет қатысып жатырмын. Шақырғандарыңызға көп-көп рахмет айтамын. Енді былтыр мен Аслана форумы туралы Дәулеттеннің жаңағы үлкен бір ойынына қатысып, содан кейін демалып үй ішімізбен 3 миллион ұтып алған болатынбыз. Содан кейін жаңағы көршім айтады, сен сондай бір керемет нәрсеге қатысып 3 миллион ұтып алдың ғой. Аслана форумы өтіп жатыр. Сен де бағын сынап қарашы, мүмкін ұтып кетерсің деп. Мен ойланып, бір күн жүрдім, ойланып, екі күн жүрдім. Бірден жаңағы иә деген жоқпын. Жолдасыммен ақылдастым. Жолдасым қуана-қуана келісіп, неге қатыспасқа деп. Қатысып көрейік, бағымызды сынайық деп. Біздер кәдімгідей әзірлендік бұл форумға. Бүткіл өзімнің 7 балам бар. Сол 7 баламмен фотосессияға түстік. Жолдасымның жаңағы не бойынша біздер фото жіберуіміз керек болды ғой. Және сол себептен жақсы кадр, жақсы неме түскен фотоларымызды жіберейік деп. Жанрдың фотолары керемет болды. 7 баласы. Жанр деген анау деген ішіндегі сол 7 балардың біреуі сияқты болып тұрды ғой. Әп әдемі. Сол фотосессия ұйымдастырып жіберген болатынбыз. Қатысып бағымызды сынап, әрине мен ойлаған жоқпын, бас жүлде аламын деп. Бұл Алла Тағаланың керемет мүмкіндігі, әйел адамға беріп отқан. Себебі Аслана форумы біз сияқты зона комфорт дейді, орысша айтқанда, яғни өзіміздің қолайлы аймағымыздан шыға алмай жүрген аналарға керемет мүмкіндік, ашылуына үлкен серпіліс, жаңа толқыныс, жаңа орта тауына үлкен мүмкіндік. Сондықтан да сіздер өте жақсы қадам жасадыңыздар, өмірлеріңізде тағы да ғажайып күшті оқиғалар болады деп сенемін. Себебі менің өмірімді енді 180 градус демейін, сол бағытқа қарай өзгертіп жатыр Аслана форумы. Үлкен серпіліс, жаңа толқыныс. Мен өзім 7 жыл 7 бала таптым ғой енді. Былай қарасам мен каждый декреттам. Еш жаңағы 6 жыл бойы декретте отырғанмын. Енді бір орта керек болды, бір серпіліс. Маған осы Аслана форумы сондай мүмкіндік туғызды. Зәуреш ханым мен Фатима ханымға үлкен рахметімді айтамын. Ол жылы дайындық қанша айдай болды? Қанша уақытқа созылды дайындық? Дайындық барысы қалай өтетін еді сіздерде? Бізде дайындық барысы, жаңа Зәуреш ханым айтып өтті, әртүрлі мастер-класстар өткізілді. Жексенбі және жексенбі күндері өткізіліп отырды. Енді біздер ана болғандықтан біздің сенбіні, жексенбіні күтеміз ғой, балаларымыз жаңағы сабақтан босап, сол кезде семьямызбен, жанұямызбен боламыз. Уақыт тауға тырысып, жаңағы мастер-класстарға қатысып, өзім жаңағы жаңа қырымнан көргім келді. Мінекей түрлі шеберлік сабақтарына қатыстыңыздар ғой. Сол сәтте сізге бір жаныңызға жақын қайсысы болды? Қайсысы бір ұнады? Көңілден шықты? Менің көңілімнен шыққан ең сабақ жаңағы айтамын. Есімі ерекше. Әйел адамға керегі денсаулық. Денсаулық болмаса, ол ешқандай жаңағы өмірдің мәні болмайды. Менің ұнаған мастер-класс бұл ай күні сабағы болды. Яғни өзінің жаңағы денеңді ұстау, сымбаттылықты сақтау, сол уақытта есімде қалып қойды. Мастер-класс өткізді ғой ай күні. Бұл қазақ халқының ежелден келе жатқан, түпкі тамырынан келе жатқан
жаттығуларынан алған екен ғой. Сол бағыты ұнады маған Айкүне деген. Қатысқан болар қыздар, білетін шығар. Өте төзімділікке үйретеді. Сіз бір сағат бойы осылай отырып, жаңағы омыртқаның бәрін тік ұстау. Соның бәрі мен әсер қалып қойды. Әлі де әсер бар. Жақсы. Дәуреш Мақсатқызы, мінекей Жаннұр ханым айтып жатыр ғой, Айкүне сабағы ерекше өзіме ұнады деп. Бұдан бөлек қандай шеберлік сабақтарынан өтіп жатыр? Біздер барлық шеберлік сабақтарды әртүрлі сферадан алдық. Яғни әйел адамды жан-жақты ашу мақсатында. Бұл психологияда бар, биде бар, осындай денсаулыққа пайдалы шеберлік шығармашылық мастер-класстар болды. Әркім өзіне жақын бағытты таңдап, әрі қарай дамытуға, әрі қарай жалғастыруға мүмкіндігі болады. Жақсы. Құрметті меймандар, осы орайда сіздерден де сұрай кетейінші. Қандай бағыт өздеріңізге жақын болды? Қазіргі кезде дайындық барысы қалай өтіп жатыр? Сіздерде бір уайым, қобалжу бар болар? Дайындық жақсы өтіп жатыр. Маған осы жаңағы айтып жатырғандай мастер-класстардан ұнаған нәрсесі психология бойынша родология деген болды. Негізінде ойында айта берсек, оның нәрсесі көп қой, түпкі нәрсесі менің өмірімді түбегейлі өзгерткен нәрсенің бірі сол шығар. Ол өте терең мағынада, өте қалай айтсам екен, керек болған. Сөзбен жеткізе алмаймын сезімімді. Ол маған өзіме керек болған нәрсе екен. Мен бұрын адамдарды келем, адамдармен біреу бірдеңке айтып жатырса, мен оны естігім келмейді, мен оны тыңдағым келмейді, мен оны тыңдамаймын да. Именно сол мастер-класстан кейін мен адамды тыңдауды, жан-жақ не айтқысы келетін тыңдауды мен содан үйрендім бе, әлде бір не шығардым ба екен. Сол қазір енді жаңа айтып жатыр қой, дайындық қалай болып жатыр деп, Алла қаласа осының сегізі бітеді ғой. Біткенде бәріміз енді кәдімгідей дайындалып жатыр. Соның арасында менің кішкентай кезгі бір арманым орындалмақшы. Маған қатты ұнаған мастер-класс ол сурет салу. Өйткені мен өмір бойы сурет сала алмаймын деп ойлағам. Оказывается, техниканы білсең, бәрін салуға болады екен. Анадай махаббатпен күшті ғып салдық суретті. Содан кейін андай даже өзіңде ощущение күшті болып шығады екен. Сосын баламды да содан кейін суретке бердім. Менің ең ұнаған мастер-классым ол би. Мен өзім 3 жастан бастап биге қатысып жүрдім. Сосын сабағымды бітіріп, биімді қоя салып, басқа сфераға кетіп қалдым да. Енді қайтып сол биге қатысып, сол бұрынғы андай ностальгия дейді ғой, сондайды сезініп солай болдым. Мен де Мөлдір мен Әселге қосыламын, себебі мен де студент шағымда мектеп табалдырығынан әрдайым активисткалар дейді ғой, сол өнер ортасында жүрдім, биге қатысып, ән айтып. Маған да сол салада өткен мастер-класстар ұмытып кеткен өзімді қайтадан есіме салып, қайтадан сол сәттерді есіме алуға мүмкіндік берді. Өте қуандым. Сонымен қатар жаңа сурет салу деп атырық, живопись деген мастер-класс өткен болатын. Сол кезде 2 сағат қалай өтіп кеткенін білмей қалдым, бір терапия алғандай болып демалып қалдым. Өте қатты ұнады. Өзімді осы Аслана форумына қатысу өзімді жаңа жағымнан, жаңа қырымнан көру еді. Мен деп ойлаған Мөлдір секілді, мен визажист болсам да, бірақ та қағазға сурет сала алмаймын. Яғни сіздер бұл байқауға қатыспастан бұрын суретке де өздеріңізді бір көрмедіңіздер ғой, тек осы бір байқау арқылы енді өздеріңізді ашып жатсыздар ғой. Керемет. Мақсатымыз сол. Иә, жаңа қырымыздан байқап, жаңа қырымыздан өзімізді тауып жатырмыз. Ол өте керемет мүмкіндік негізі. Барлық қыздарды, аналарды келесі жылда қатысыңыздар деп шақырғым келеді. Ол керемет, керемет шынымен мүмкіндік. Керемет. Шолпан ханым, сұхбат барысында түсінгеніміз, сіз өзіңізде шығармашылыққа бір жақын сияқтысыз, иә? Бос уақытты қалай тиімді пайдаланасыз, айта өтіңізші? Мен өзімнің 3 балам бар. Үлкен қызым сол өнер саласында, қалай айтады, ана деген өзінен
болмаған нәрсенің баласына көрсеткісі келеді ғой. Кішкентай қызымды 3 жасынан бастап биге бердім. Балетқа барды. Қазіргі таңда әлі билейді. Шұғыл ансамблінде билейді. Ал мен өзімнің арманым, өзіміздің отбасымызда бәріміз өнерліміз. Біреулер өлең айтады, біреулер билейді деген сияқты. Кішкентай кезімде болған болар, бәрінде ауылда тұрғанда свет сөніп қалады. Көлеңкеге, шамның көлеңкесіне өлең айтатын кез. Сол арманымның бірі орындалмақшы. Ойлайтын едім. Осылай үлкен сценада мыңдаған халықтың алдында өлең айтам деп. Енді былай қарағанда ол арманды ешкім орындамайды ғой маған. Мен оны сатып та алмаймын ғой былай қарағанда. Ол сол бір үлкен арманымның бірі. Мен ойлаймын ғой, ойлап қарасам, қалай болады екен ол? Қандай әсер алады екенмін деп. Бәлкім жаңа ғана айтып жатырғандай бүткіл сурет салу не біздер өзімізге оны не істемейміз ғой, өзіміз бармаймыз өз басымызбен, өз басымызбен уақыт жоқ дейміз ғой. Уақыт жоқ дейміз. Үй шаруасымен жүріп қалғасын. Қазір кәдімгідей дайындық, кәдімгі үлкен бір концертке дайындалып жатырғандаймын. Қыздар айтады ғой, дайындық қалай болатыр десек, тойға дайындалып жатқандай сияқты. Дайындық бізге керемет. Әсел қалай, сізді де тыңдай өтейікші, шығармашылыққа жақынсыз ба? Иә, шығармашылыққа жақын. Немен айналысқан, сізге жаныңызға жақын? Өзім кітап жазамын, кітап жазып жатырмын. Өмір туралы, өмірдің сынақтарын, тағдырын, өткен, өз өмірімен өткен сынақтарын, солды да бар кітаптың шығармашылығында. Осы кітабым 2023 жылда шығады деп ойлаймын. Бұйырса. Бұйырса. Өзім сосын ән өлең жазам, бір кішкентай ақындығым бар. Қазақша жазам шығармашылықтарды. Ана туралы, бала туралы, сәби туралы, өмір туралы. Ең жақын сол өмірге, өмір туралы жазам. Өлең жазам деп жатырсыз ғой. Қанша жастан бастап жаза бастадыңыз осы бір әдебиетке құштарлық қай кезде оянды? Ол тек осы... Осы жылы? Осы анам қайтыс болғаннан кейін сол уақыттан бастап жаза бастадым. Жақсы. Құрметті асыл аналар, енді мінекей әділ қазыларды қандай бір өнермен таңғалдырмақ ойларыңыз бар? Біздер қыздармен 4 номер дайындау керекпіз деді ұйымдастырушылар. Сол қыздардың барлығымыз бір-екі қыз емес, топ-топ болып бөліндікте. Алла қаласа, кейбіріміз ән айтып таңғалдыратын болса, кейбіріміз би билеп таңғалдыратын боламыз. 8-ші қазан күні Атамекенде сағат 2-де болатын болады. Қапы қалмай келіңіздер деп шақырамыз барлық көрермендерді. Сіз өзіңіз ән айтасыз, ол жерде. Құрметті меймандар, сіздер ән айтамын. Орысша да, қазақша да. Сол жаңағы айтқан, сол арманымның бірі үлкен сахнада ән айту. Қазақша. Жақсы, Зәуреш Мақсұтқызы, әділ қазылар алқасына тоқталайықшы. Кімдер қазылық етеді? Әділ қазылар алқасы бар, бірақ қанша айтпаймыз. Секрет. Құпия. Қанша? 5 кісі. Ана жылда 5 кісі болды. Иә, бұл тұрғыдай 5 кісі. Сол кісілер ертең қазылық етеді. Иә. Жақсы, Жаннұр ханым, өткен жылы әділ қазыларды сіз қандай бір өнеріңізбен тәнтті еттіңіз? Таңғалдыра алдыңыз? Менің ойымша, әділ қазыларды таңғалдырған нәрсем, жаңағы 7 балам бар дедім ғой, соларға уақыт бөліп, қосымша осы Аслана форумына да уақыт бөліп, бүткіл мастер-класстарына қатысып, өзімнің жаңағы ашылғанымды көрсетіп, жаңа серпіс салғанымды көрсеткенім, бұл әділ қазыларға сондай қалай шок болған сияқты. Себебі кейбір аналар болады, бір анамен, бір баламен де ешқайда үлгермейді. Ал оның қасында енді өзімді мақтап қояйыншы. Жеті баламен де әр жерде үлгеруге тырыстым. Сол себепте сол нәрсемен таңғалдырдым ау деп ойлаймын. Жақсы, керемет. Құрметті асыл аналар, сұхбатымызды осы жерден сәл тоқтата тұрып, кезекті әсем әнге жолдасақ. Құрметті телекөрермен, арнадан алыстамаңыздар, кезекте әсем ән айдары. See you.
жабырқау жұбатқан сен арманның суын нұртатқан кәусәр болақта сен жалғанның жырларын жататқан жалық баяна телекөрермен күн шуақ бағдарламасы тікелей эфирде әрмен қарай жұмысын жалғастырады. Байланыс нөміріміз 28-58-69. Құрметті меймандар, сұхбатымызды әрмен қарай жалғастырса, енді әңгімеміздің жалғасын өздеріңіздің бір өнегелі отбасыларыңыздан жалғайықшы. Шаңырақ көтергендеріңізге қанша жыл болды, соның барлығын бір айта өтсеңіз. Шаңырақ көтергеніме 9 жыл болды, 2013 жылы тұрмыс құрғанмын. Ата енеммен тұрам, атам ғоднелік болды, енеммен бірге тұрам. Осы орайда енеме үлкен рахмет айтқым келеді, себебі қайда қатыспасам да, мында барам, анда барам, анда қатысайын деп жатырым деп, өзімді көрсетін келеді деп айтқан кезде әрдайым қолда отырады. Балдарымды тәрбиелеуге өте үлкен өзінің үлесін қосып отыр. Сол кісіге үлкен алғысымды білдірем. Және жолдасым да әрдайым тек қана алға деп маған қолдау көрсетіп отырады.
Алғысым шексіз. Керемет. Құрметті меймандар, сіздерді тыңдай өтсек. Шошанра көтергендеріңізге қанша жыл болды? Балдарыңыз жасы қаншада? Мен де 2014-те тұрмыс құрғам. 8 жыл болды. 4 балам бар. Үлкені 8-де, кішісі 2-де. Менің де күйімді алға деп, әрқашанда бар, қатыс деп жүрет. Енем де қолдайды балаларды. Жарайды, мен алып қалайын, сен бара бер. Уақытын әрқашанды балдарға арнайды. Тәрбиенің бәрімен енем отырады балдармен. Сол ғана қарайды, можын сказать. Мен әрқашанда осы мастер-класстарға барамын. Жан жақты өзімді дамытудың үстіндемін. Шолпан Есмұханқызы. Тұрмыс құрғаныма 6 жыл болады. Негізінде менің жолдасым жұмыстам, мысалы, мен де жұмыс жасаймын, ол да жұмыс жасайды. Негізінде мен басқа жерде жұмыс жасаған кезде, сенбі күні жұмыс жасағанда маған айтатын еді, жұмыстапшы, демалыс күндері демалатындай, бірге болатындай деп. Мен осыған қатысамын дегенде, бірде бір маған барма, балаларды неге тастап бара тұрсың деген ешқандай сөз болған жоқ. Қазіргі таңда бәрі жолдасым екеуміз жер үй сатып алып, үй салып жатырмыз. Именно суббота, воскресенье күні строительдер келіп, не жасайтын күні мен кетуім керек деп қарап тұрса, маған айтады, тамағыңды пісіріп кетші. Соның бәріне үлгірдім. Балаларым да бірге қарады, бірге жүрді. Соған көп алғысымды айтқым келеді. Көп ойлаймын, жолдастарына не істемейтін шығар. Менікі негізінде ондай адам емес еді. Ешқайда барғанды, олсыз барғанды жаратпайтын еді. Бірақ осы да қолдады. Осы 8-ші қазан күні біздің отау қорғанымызға 6 жыл болады. И мен айтамын ғой, мен сонда боламын десем, маған бетіме қарап тұрып, мен сонда жалғыз болам ба балалармен дейді. Айтам, жоқ, анда кешіш. Сізді қолда баратын болар? Келеді. Билет та алып жатыр. Мә, мен содан кейін барып, сен бір жаққа барасың ба деп, мен айтам, барамын. Мә, сонда мен балалармен үйде қаламын ба дейді. Соның бәріне қолдап отырғанда, соған түсініспешілікпен қарағанына мен алғысым шексіз. Негізінде мен ойламап едім. Енді былай қарағанда ер адамды біз ойлаймыз ғой, жоқ, не өзімізді тәрбиелегенде солай тәрбиеледі, қарсы шықпа, сөйлеме деп. Мен алғысым шексіз, мен ойламап едім. Керемет. Жаннұр ханым, біздің отау қорғанымызға Аллаға амандығын берсе 19 жыл болады. 2003 жылы отау қордық. Үлкен ұлым 18 жасқа толды. Одан кейінгі қызым 16-да. Одан кейінгілер жаңағы 2-ші класс, 3-ші класс, нөлевойда. Сосын қалған екеуі садик жасына балалар, балабақша. Енді бір айта кететін жай, жаңа айтады, жолдасымыз қолдады деп. Ең бірінші қолдаған сол жолдасым ғой мені. Бар, қатыс деп. Ерекше алғысымды сол кісіге білдіргім келеді. Ол үнемі қашанда, қай уақытта болмасын, енді мен енді өтірік әдейі мақтап отырған жоқпын, ол кісіні барлығы біледі. Керемет жан, рахметімді, алғысымды айтамын. Осылай бір бірімізді қолдап жүре берейік дегім келеді. Енді үлкен ұлым қазір біздің мақтанышымыз. Сіздерге де сондай жақсылық тілеймін. Корея, оңтүстік Кореяға оқуға түсті, грантқа. Биыл ғана шығарып салдық. Әлі сол сағынып жүрміз. Енді осындай керемет балалар тәрбиелеп отырған жолдасыма үлкен рахмет айтамын. Керемет. Құрметті асыланалар, бала тәрбиесінде қаталсыздар ма? Иә. Қаталмын. Өзімде кішкентай қызым бар, 5 жаста. Енді еркелетесің, кейбірде ұрсасың, бірақ қыз болғасын кішкене қаттырақ ұстаған жақсы деп ойлаймын. Жақсы. Осы бала тәрбиесіне қаншалықты деңгейде бір көңіл бөле алып жүрмін деп есептейсіздер? Мен айта кететін болсам, балдарға мектебі бар, жаңағы үйірмелері бар, қосымша барлығына үлгеруге тырысып жатамыз үйде әкесі екеуміз. Бірақ та өзімді кейде қажап қоямын, дұрыс тәрбиелеп жүрмін бе, дұрыс ер азамат бол. Менде 4 ұл ғой, 4-теуінің болашақта ер азаматқа сай сондай мінездерін қалыптастырып, үлкен отан қорғайтындай бір алға сыйлы ортасында азамат болатындай тәрбиелегім келеді. Соған және дұға қылып жүремін үнемі. Бірақ қажап жүремін өзімді, дұрыс тәрбиелеп жүрмін бе деген сияқты. Мен айта кетейінші, бала тәрбиесіндегі ең басты нәрсе бұл ата-анадан бөлек ортасы әсер етеді. Мен оған
100% көзім жетті. Себебі сіз балаңыз қандай ортада жүрсе, сіздің балаңыз сондай болады. Сондықтан да баланы кішкентай кезінен бастап, вложение дейді ғой, содан ақшаны аямаңыздар. Болашақта ол өзінің тәнін беретін болады. Жақсы. Жаңағыны айтып жатыр ғой, бала тәрбиесі деп, уақыт бөлеміз деп, өзімнің үш балам бар. Уақыт бөлу мәселесіне келгенде, бір жерге барғанда үшеуін қатар алып баруға болмайды. Мен түсінгенім, осы мастер-класстарға қатысып жүргенде психологтардың айтуы бойынша да, әр балаға әр қалай көңіл бөлу керек. Біздер енді үлкені кішісі болғасын, біздер кішісіне ойбай деп жанымыз шығады ғой, дегенмен де, бірақ үлкеніне де, кіші ортаншысына да, ортаншысы көбіне қаралмай қалады, енді үлкеніне нелер артық қоямыз да, сен мынаны бүйт, ананы сүйт деп кішісін еркелетеміз. Бірақ мен өз басым демалыс күндері уақытым болса, үлкен қызды алып шығып прям киноға, магазинге апарам, одан кейін ұлымды алып барам, ұлым айтады, мама сенімен жүрген күшті дейді. Ол әкесімен балыққа неге барғанмен де мамасымен жүрген бөлек екен. Жеке уақыт бөлуге тырысамын. Ол солай бөлу керек екен. Әр бала өзін түсіну керек екен да, мені жақсы көреді деген. Үшеуін бірдей құшақта бірдей жақсы көре алмайсың. Әр қалай бөлек-бөлек шығару керек деп ойлаймын. Үйде отырғанда да, біздерде енді әркімнің үйінде отбасында бар шығар. Біздің отбасымызда, біздер үйленгеннен кейін, мен жолдасыма айтқанмын, білмеймін, қалай болса да, тамақ, кешкі тамақты сен тойып келсең де, ішіп келсең де, столдың басына бірге отырамыз. Бір дастарханда отырамыз. Сен тамақ ішпей-ақ қой, шай іш, просто, бірақ бәріміз сөйтіп сондайға үйретіп келдік. Енді әркімнің өзінің отбасында бар шығар, сондай қағидалар. Мен сол қағиданы ұстанғым келеді. Керемет. Гүлдер Сатанқызы. Менің ойымша жалғыз адам бәріне үлгерге бермейді. Сол үшін екі ата-ана да бірдей қатысқаны дұрыс. Біреу үйірмеге апарып жатсаң, екіншісі мектептен алу керек болып жатады. Сол үшін әркімнен көмек сұрауды білу керек. Жақсы, мінекей Шолпан Есмұханқызы өзінің бір отбасындағы қағидаларын айтып жатыр ғой. Сіздердің отбасыларыңызда қандай бір қағида сақталған? Біздің отбасыда міндетті түрде аптасына бір рет, уақыт жетпегенде міндетті түрде екі аптада бір рет барлығымыз отбасымызбен бір жаққа серуендетуге шығару балдарды. Сондай бір күнді арнаймыз. Әдейі отбасымызбен бір жаққа барып қайтамыз қыдырып. Жаннұр ханым? Біздің отбасымыздың ең басты қағидаты ол туған күндерін ерекше етіп атап көрсету. Яғни туған күн болатын болса, ол бізде той. Кіші бір той болады. Соны есінде қалатын айтып, үлкені болсын, кішісі болсын, сол жағынан көңіл бөлуге тырысамыз. Енді сенбі және жексенбі күндері міндетті түрде көңіл бөлеміз. Ол бізде қалыптасқан. Әсел Қалиқызы, сіз ше қызыңызбен қалай бір уақытты тиімді өткізгіңіз келеді? Біздер қызымыз екеуміз уақытты бір жұмада бір күн бөлеміз. Екеуміз шығамыз, серуендейміз, өзіне бір күн шығарамыз, субота. Субота дейді осында. Сонда екеуміз серуендеп, өзінің барған жеріне, барғысы келген жеріне апарып келемін. Мінекей енді құрметті асыланалар, жұмыс бабында да, мінекей байқауға да қатысып үлгеріп жатырсыздар. Бұдан бөлек енді үйдің тірлігі өте көп қой енді. Қалай барлығына үлгеріп жүрсіздер? Осы орайда енді эфиріміздің аяқталуына бірнеше минуттар қалды. Сіздерге қолдау білдіріп жүрген, сіздерге бір жанашырлық танытып жүрген жандарға тағы да бір алғыс айта өтейікші. Мен жаңа айтып кеткендей, енеме алғысымды білдіремін. Барлық жағынан маған көмектесетін, мені қолдайтын жанашырым балдарымның әжесі. Мен жолдасыма және өзімнің балаларыма, мен бір жаққа барам десем де, өздері қалады, шетіндерін ішіп, өздері тәрбиелеп. Енді былай қарағанда үлгеру оңай емес, бірақ соның несіне тырысамыз. Мен ата енеме, қайныма и әрине жолдасыма көп-көп рахмет айтқым келеді. Әсел Қалиқызы? Мен әкеме, ағама үлкен рахмет айтқым келеді. Маған көмектесіп жүргеніне үлкен бір қолдау беретін әкем. Жақсы. Мінекей енді әйел адам барлығына үлгереді деп жатырмыз ғой, бірақ та ол өзіне де көңіл бөлуі керек, иә? Дұрыс. Отбасыдан бөлек, қызметтен, үй шаруасынан бөлек, сіздер немен айналысқанды құптайсыздар? Не жақын жандарыңызға? Өздеріңіз, жеке,
демалу, тынығу деген секілді. Арухан? Табиғатта тыныққанды ұнатам. Табиғатта серуендеп қайтқанды жаным жақсы көреді. Жақсы, жаным серік болса. Осы айт кетейін. Бұл тараптан жаңағыдай осы өсіп дамып жатқан жерімізден тағы да қолдау көрсететін әрине жаңа әкем деп отыр ғой. Ата-анам, туған туыс, бауырларым барлығы қолдау көрсетіп, бүкіл жағынан жаңа тек қана алға ару сен жарайсың деп қолдау көрсетіп отырады. Барлығына алғысымды білдіріп кеткім келеді. Жақсы. Сіздер уақытты қалай тиімді пайдаланасыздар? Тек өздеріңіз үшін. Негізінде өзіміз үшін пайдаланатын болсам, өз басым айтып кетейін. Мен спаға барғанды жақсы көремін. Подружкалармен жиналғанды қалай айтады? Энергиямен, женский энергиямен. Ол сенен сұрайды екен, сен мында келіп бересің, оны да алатын жер болу керек қой. Сол үшін ол өсек айту да емес, әркіммен кездескенде, осы вахабналарды кездескенде, әркімнің не біледі, не үйретеді. Мен де осы форума келген себебі, мен білгенімді білсінші, мен де біреуден бір теңке білейінші деп келдім. Жақсы. Менің уақытым, өзіме деген уақытым, ол таңғы уақыт. Бәрі ұйықтап жатқанда өзіме сол уақытты бөлемін. Жақсы. Мен өзіме уақытымды бөлемін, құрбыларыммен кездесеміз. Жаңа айтып кеттім ғой, құрта қызымен серуендейміз. Кезек кітап жазамын дейсіз ғой. Кезек кітап жазамын, иә. Ол енді түнде өзіммен өзім болғанда ойларымды жинап, сол кітапқа сосын жазамын. Жақсы. Зәуреш Мақсұтқызы, енді эфирімізді түйіндесек, өзіңіз осы байқау туралы қандай бір тағы да тың ақпараттармен бөлісер едіңіз? Асыл ана форумы 8 қазан күні Атамекен өнер ордасында сағат 14:00-де басталады. Бұл жерде өте қызықты, күшті концерт болады. Номинациялардың жеңімпаздары анықталады. Және бізге келетін жұлдызды кеш қонағы Жұлдыз Абдукаримова келеді. Бұл кісі гран-при жеңімпазына өзінің сыйлығын табыстайды. Жақсы. Жаннұр Серікболқызы, енді мінекей байқауға қатысушы аналарға өзіңізден бір ақ жарма тілек болса, кеңес болса, мархабат. Құрметті Аслана форумына қатысушы асланалар, сіздер ең бірінші Аслана деген атқа ие болып отырсыздар. Оның өзі бір үлкен дәреже, оның бірі өзі Алланың берген сыйы. Сіздерге тек қана алдағы уақытта сәттілік тілеймін. Сәттіліктен басқа еш нәрсе тілей алмаймын, себебі бүткіл нәрсенің бәрі осы сәттіліктен басталады деп ойлаймын. Сәттілік болсын. Рахмет. Керемет. Құрметті Асыл Ана байқауына қатысушы жандар, бүгін Күншуақтың студиясына келіп, мәнді де мағыналы сұхбат бергендеріңіз үшін алғыс. Байқауда тек сәттілік тілейміз. Отбасыларыңыз аман болсын. Рахмет. Өмірге келгеннен қорғаушымыз, тілекшіміз бола білген аналарымыз бар, жақсы мен құрметке лайықты. Анаға деген құрметті арттыруға бағытталған форумда баршаңызға сәттілік тілейміз. Ұрпақ тәрбиелеп, шаңырақтың ұйытқысы болып отырған асыл аналарымыз аман болсын деген тілекпен бүгінгі хабарымызды аяқтаймыз. Келесі эфирге дейін дидарласқанша.